не үшін тендер? Жылдың соңына дейін енді бір пәтердің ақшасына жеткіземіз деп отырмыз енді. Бүгінде ең көп алғаным 9000 доллар. Ол Омаркет или тендер? Омаркеттен алған, иә. Гарячиден. Гарячиден алған. Мұн батырда енді әр қазақ жүру керек деп өзім принцип қойып отырмын. Мост жақтық, и көзіміз ашылды, жасадық, істедік, көрдік. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қалайсыздар? Мен Азамат Серікұлы, тендер жасау компаниясының негізін қалаушы және Мұн батыр даму орталығының негізін қалаушымын. Бүгін бізде мықты сұхбат болайын деп тұр, сұхбат Дархан мырзамен. Меломаннан барып алдық тауарларымызды, бұйырса жібереміз қазір енді осылай процесс. Етін таңып тағы бір жаққа жібереміз. Қайырлы күн, құрметті достар. Біз әдеттегідей подарокке келдік. Мынандай тауарларды алып, қазір бұйырса жөнелтеміз. Лампалар ғой, сізден бауырмен. Ассалаумағалейкум, қайырлы күн. Құрметті достар, бізде әдеттегідей жұмыс. Субота күні почта негізі обеткейдің ғана жұмыс жасайды. Сол уақыттың өзін тиімді пайдаланып, отправка товар жасап жатырмыз. Қайырлы кеш, құрметті достар. Бүгін біз обетте көрсеткен подаркаларды жасап жатыр. Қазір бұйыртса жібереміз Ақкөл мен Өскемен қалаларына. Білемін мен. Сол содан қойып жатқан ғой бұл атасы. Диспенсер лебады, алтауын мысалы мектепке алып осылай тапсырып жатырмыз қазір. Содан кейін қазір өзбекке қазір товар жібереміз. Дархан мырза миллионер блогер. Қош келдің, Дархан. Қош көрдік, рахмет. Қалайсың? Шүкір, жақсымын. Өздеріңіз қалайсыз? Жақсы. Дархан, бірден сұрақ жауап бастап кетейік. Енді ең маңызды жас кәсіпкерге салаға кіруі. Өзің жасың нешеде? Жасым 21-де. 21 жастамын, иә. Қай жақтың тумасысың? Қызылордан тумасымын. Алматыда туып өскенмін. Оралда оқығанмын. Қазіргі таңда осы Астанада тұрып жатырмын. Керші. Ошым, иә, университет. Былай, батыс, мына жақ орталықта. Бар, иә. Енді бірден не үшін тендер? Тендер мүмкіндіктер, көре білген адамға мүмкіндік. Көрдік, келді. Жоқ, қалай байқадың енді? Рекомендация алдың ба, или көрдің ба, бір таныстардың нәтижеге шықты ма? Осындайлар болды енді. Біреу істемесе, біз сенбейміз. Рас қалып жағдай. Сол үшін не әсер етті тендерге келуге? Жалпы негізі оқу бітіргеннен кейін бір 4-5 ай, 3 ай ғой енді жүрдім. Сосын бір сентябрьге дейін. Сентябрьде Қызылордаға барамын. Осы жылы бітірдің? Осы жылы бітірдім. Июль айында дипломды алып, осы Астанаға келем. 2 ай жұмыс жатамын. Содан кейін сентябрьдің басында Қызылордаға барамын. Сәкем туған күні болады, соған үй әперемін деп барамын. Сол жақта жүрген кезде сестрам тоже тендермен алса, сол жақта. И маған сол сіздерді ұсынады. Көр, қара, тендер жасаны. Туған сестраң или? Жоқ, нағашы әпкем ғой. Сөйтіп ұсынады, содан кейін өзім үй алмай жүрмін, келтіре алмай, жағдайды келтіре алмай жатырмын, оны тендерді қоятыныңызшы әпке деп қоямын. Ол айта береді, қайтпайды. Содан кейін болмайтын болды, өзім үй алмай қалдым, одан кейін. Үй алған дегенде қалай? Наличка ма? Сатып алуға, иә, солай. Пернатшасымен, сол өзімнің ақшама солай. Пернатшалықпен алғым келді. И ол болмай қалды, содан кейін қалтада ақша болып тұрды. Содан кейін жаңағыдай сіз енді амал жоқ Астанаға қайтып келемін, не істеймін, жалаққа жұмыс жасаған енді ондай ұнатпайсың. Мысалы бізге әке шешеміз бір жерге охранник болып, немесе бір жерде бір магнумда жұмыс жасау үшін мысалы бізді оқытқан жоқ қой, мысалы бір қарап тұрсаңыз. Сондай қаламадым бір жағынан жалаққа жұмыс жасағанды. Содан кейін сіздерді қарадым, көрдім, ютубтан іздедім. Содан кейін сол сестрамның айтуымен сіздерге бақыттап жіберді, қарап көр деп. Мен сөйтіп 11 күні бізде 22-ші поток басталды. Таңертең 10-да сабақ деді. Мен Қызылордадан 11 күні таңертең 7:30-да түсем пойыздан. Үйге барам, киімді ауыстырамын, осы сабаққа келем. Біз солай қарап, көріп, мүмкіндіктерді көрдік ішінде. Содан кейін осылай ортаға келдік, көрдік. Енді Дархан блогерлікті қолға алған балалардың бірі. Біз айтамыз, кез келген уақытта егер шынымен де дамығың келсе, тез өскің келсе, инвестор тапқың келсе, блогерлікті қолға ал. Блогер дегеніміз істеп жүрген нәрсесін күнделікті көрсетіп жүру. Дархан, келген күннен бастап әр заказын жауап, процестерді көрсетіп, ішкі жағдайларды көрсетіп, жаңа біздің Мұн батыр орталығын көрсетіп жүретін. Содан кейін де бізге тез түсіністі. Солай ма, Дархан? Иә, солай. Мен енді блогерлікті қолға алғанның негізгі себебі және қандай көмек тиді? Ашық болғаннан не пайда алдық? Пайдасы өте көп, былай жіліктеп айтатын болсақ, ең алдымен осы тендер саласында жүргендерге блогерліктің пайдасы инвестор табу. Мысалы, мен секілді, өзім секілді жастарға. Өзің сөзінде айтып қалдың, осы
инвестор осы блогерлік арқылы келді деп. Иә, инвесторлік осы блогерлік арқылы келді. Көріп жүрген адамдар шықты ма қалай? Иә, көріп жүрген адамдар барлығы көреді, жасап атқан ісінді көреді. Провал болып қаласың, минуспен апарасың, оны да көреді. Плюспен апарасың, оны да көреді, сұрайды, жазады. Солай-солай уже инвестор табылды. Оған да бір жаңағыдай сол блогерліктің көп пайдасы дейді ғой. Соның арқасында деп айтамын мен инвестор табылғанның өзі. Негізі қаншамен бастадың осы тендерге кіргеннен кейін? Өзің бастап стартың қанша болды? Жалпы оқу бар, одан бөлек өзім қолымда бір 80 мың теңге ғана болды. Ақша. 80 мың теңге ғана ақша болды. Сонымен ең 20 мың теңгеден бөліп заказ алдыңдар дедіңіз. Сонымен 23 мыңнан, 25 мыңнан сөйтіп бөліп-бөліп бастадық. Содан ақырындап көтеріліп, жаңағы инвестор таптық, и одан кейін кішкене жақсы уже пушка болып отыр. Инвестормен қалай жұмыс жасадыңыз? Ең қызық енді. Адамдарға инвестор нақты бір түсіндіріп берші, былай болған кезде инвестор хабарласса, одан сөйлесіп келістік деген. Өйткені инвестор дегенде бізде ойлайды, шынымен де ол мен қазір қалай табамын. Көбісі бастауға дейін қорқып жүреді ғой, бастауға дейін ары қарай тапқанғасын қорқып жүреді да. Енді өзің 80-мен бастап кетсең, мысалы мост жағып жібер деп айтқан нәрсені әсер еткен сияқты ғой. Иә, сол нәрсе. Жүре бергенде өзі бірінен кейін бірі табыла бастайды. Иә, бірінен кейін бірі шыға береді. Былай ғой, инвестор тапқанда сен бірдеңе бере алсаң адамға, и саған да бірдеңе беретін адам міндетті түрде табылады да. Мен де солай. Жақсы, инвесторға қандай келісіммен жасадасың? Инвесторға былай қалай келді саған? Бір жерде отырған кезде, короче, мынасындай бір айтпай қойнатын, бірақ айтып қалды да, кімге инвестор керек деген секілді сұрақ болып қалды сол жерде. Сосын ойда ештеңе жоқ, маған деп айта салдым. Енді прямо ол жерден табылады деп ойламадым инвесторды. Маған деп айта салдым. Ол жақсы келістік деді. Содан сол жерден артынан сөйлесіп, проценттерін барлығын келісіп, нақтырақ айтатын болсам, енді 55% менікі, түскен таза тапсын, 55% менікі, 45% инвестордікі. И бір жағынан провал, яғни ақша жағынан провал болса, ол кезде инвесторда риск көп болады да, ақша жағынан. Менде ешқандай провал болмайды, мысалы бір товар жеткізу барысында. Бірақ бәріне дайын болу керек инвестор. Иә, барлығы дайын болу керек инвестор. Инвестор деген келесі қадамдардан да шығаратын маман деген жолын алдын ала біліп отыратын барлығын деген. Бір неден кейін құлайын деп тұрған сен жоқсың ғой. Иә, конечно, содан кейін. Соң инвестор қандай риск болса да, бір товар жеткізу барысында дұрыс болмай қалса да, ол жерде риск инвестор. Зерттеп алған нәрседе не қандай риск бар енді? Енді мысалға біз әр Қазақстанның жан жағымен жұмыс жасаймыз ғой, енді әртүрлі қалалармен жұмыс жасағаннан кейін таксимен жіберетіндерің болады, мысалы сондай жағдайларда рисктер болып қалады. Кейде осындай қыстың күндері. Просто енді болып қалған жағдайда. Иә, болып қалған жағдайда ақша сол инвестордың қалтасынан шығады да, ол жерде не риск болмайды ешқандай. Бір жағынан сол жақсы. Бірақ жауапкершілік сен мойында. Жауапкершілік менің мойнымда, иә. Мен жауап беремін оған, не үшін олай болды деген секілді. Енді инвестор таптың, қазір Мынбатырға тез сіңісіп кеттің. Шынымен де оның негізгі себебі тағы да блогерлік. Тағы да блогерлік, иә. Негізі Мыңбатырға келгенде мен өзім білмейтін нәрселерімді біреуге үйретіп жүретін тұғынмын. Мен 22-ші ағымды оқып жүрдім. Мен мысалы енді товар ұтып жатсам, менің сокурсниктерім уже біреулер товар жауып актілеп атады да. Соны ана жерден бір екі кісіге көмектескеннен кейін маған келеді, балам көмектесіп жіберші, мынаны қалай болады. Мен өзім білмеймін. Просто ана тәтенің акт жабуын барып қарап аламын да, қазір күте тұрыңыз дейін де, өзімнің сабағымды барып көріп аламын да, и сол кісінің актін жауап беретінмін тұғынмын. Солай-солай болды да уже былай үйреніп. Өзіңнің беру арқылы тағы да өзіңе жақындатып. Өзім білмесем де қарап алып соны алып. Мыңбатырдың құндылығын екі ауыз сөзбен қалай түсіндіріп берер едің? Мыңбатырдың құндылығы алмастырмайтын орта деп айтқым келеді Мыңбатырды деген. Осындай орта негізі керек болды ма? Керек болды, өте керек болды. Мен бұндай ортаға түсуді өте қатты қаладым. Жалпы байқаймын, күнде бір анда жүресіңдер, мында жүресіңдер. Иә, иә, иә. Аралап енді ол деген жас ерекшеліктері әртүрлі болса да, бір бірімен бір құрдастай әңгімелесе алады. Құрдас секілді болып жүреміз барлығымыз деген. Қызығады көп адамдар мысалы бізге қарап, сіздерге қалай қосылсақ болады. Неге келмейді енді? Кей адамдар мынандай нәрсе, бір андай қаржы немесе бір сетебі ой маркетингтерге тартса, бүкіл туған туыстарын тартып жүреді да. Адамдар барлығын тартып алады. Неге еркіндікке адамдар өздерінің таныстарын тарта алмайды? Әлде сондай бір система қою керек пе? Міндет деп обязательно үш адам алып келу керексің деген система қою керек емес. Былай ғой, адамдар бірдеңе беруге келген кезде қысып қалады да. Иә, бізде мысалы Мыңбатырда әрқайсымыз бірдеңенің маманы болсақ, білетініміздің барлығын беруге тырысамыз да. Ал бізге оны бізге қарайды да, бірақ олар ішкі системада бір біріне беру арқылы біз бір біріміз отбасы болып кеткенімізді түсінбейді да. Сырт көзден қарап тұрсақ ана как будто бір баяғыдан бірге кеніді тек қана ала бергісі келеді, бір жан шығарғысы келмейді. Иә, сондай. И соның арқасында біздің ортаға қосылуға кішкене былай қосыла алмай жатады біздің ортаға. Иә, енді біз Мыңбатырды көп жағдайда ырыздығы азаймайтын орта дейміз да. Бір ожау су құясың, он ожау су ішесің. Бұл барлық қалада солай жасалу керек негізі.
Ағайын тату болса, ас көп деген осыдан. Өйткені біз оны тірлікте жасаудамыз, реальный тірлікте. Өйткені шынымен де синергия екенін сезінесің ғой. Иә, сезінесің. Қасында мықты адамдар жүрсе, ол синергия міндетті түрде. Енді оның батыр жайында айттың, енді болашақтағы табысың. Енді міне 21 жылды аяқтап жатырмыз. Өзің келгеніңе 3 ай болды, иә? Иә, 3 ай болды. Келесі жылға цифрды айтайықшы. Білмеймін, болжаммен біз айтамыз ғой. Жылдығыңды шығар міндетті түрде. 22-нің соңында қандай цифрмен жапқың келеді? Общий выручка там тек қана таза емес, но выручкасы мен оборотымен өзіңнің жеке айналымың қанша шығар? Жалпы жеке айналым жылдың соңына дейін енді бір пәтердің ақшасына жеткіземіз деп отырмыз енді. Бір бөлмелі бір пәтердің ақшасына осы. Жоқ, бір бөлмені бір пәтер. Суммамен айтқан кезде ол примерно сол 12 миллион, 13 миллион шамасында. Оборот. Оборот, иә, сондайға жеткізуіміз керек. Таза оборот болу. Таза оборот. Жоқ, выручка мен енді таза цифр. Таза цифр дегенде примерно 25 миллион деп есептейміз. Примерно сондай болады. Оның 12-13 миллион оборотта болса, қалған айлық табыс болады, иә. Бұл негізі қалыпты жағдай, иә. Бастапқы 20 жастағы шынымен де жігіт үшін енді кей нәрселерге нақты көзі жете алмағаннан кейін осылай қою керек. Бірақ өзімде ең алғаш осы қалай осы жылды өлшей бастадым, мен 25 миллионды қойған болатын. Сол кезде мен ар жақ бер жағын жақындадым, бірақ былай айтқанда бір нақты көзің жеткен жоқ. Ол кезде жалғызсың енді шынымен де қазір, мысалы кез келген цифрді оңайлап жүйелеп қоюға болады. Ол кезде жалғыз болғаннан кейін демек шамаң да жетпейтінін біліп тұрсың да көп нәрсеге. Бірақ қойған цифрінің ар жақ бер жағына кеп алатынына уже 5-ші жыл мен қатарынан жасап келатырмын. Сол үшін Дархан, кез келген уақытта дұрыс цифр қойсаң, міндетті түрде жақындайсың. Бірақ нақты көзің жететіндей миың сену керек те. Сол кезде ол сенімнің арқасында енді шекара жоқ екенін көрдің ғой өзіңде. Иә. Былай ешқандай мидағы шекараны шынымен де бұзуға болатынын көріп жатырмын. Мысалы, тендерде немен шектеу бар өзің үшін? Примерно. Ешқандай шектеу жоқ тендер. Уақыт керек, ақшамен, қаламен немесе басқа нәрсемен шектеу жоқ. Жоқ, ешқандай шектеу жоқ. Басқа немен енді үлгермей қалатын? Газды басуға немен үлгермей қаласың? Газды басуға немен үлгермей қаламыз? Договор жауып үлгермей қаламыз. Договордың көптігінен. Ең көп жапқан договорым. Ең көп жапқан договорым 351 мың теңгеге. Жоқ, таза пайдасы ма? Күніне ең көп алған немесе жапқан договорым? Күніне ең көбі 9 договор ма алдым? 9 договор, иә. Күніне. Бір күнде ең көп алғаным 9 договор. Ол Омаркет или тендер? Омаркеттен алдым, иә. Гарячиден. Гарячиден алдым. Негізі күніне кемінде 4-еу жоқ дегенде 3-еу аласың. Енді бізде Омаркеттің майын ішкендер, тендердің тірлігін түсінгендер ана жол көріп отырмыз, енді 300-400 мыңға дейін апарады күніне таза пайда. Күніне рас ол. Олардан қалып келе жатсың ба или теңесуге тырысып жатсың ба? Теңесуге тырысып жатырмыз. Тең келе жатсың ба? Тең келе жатырмын деп айта алмаймын, өйткені кейінірек келген екен бәрібір бізде тәжірибе жағынан кішкене олар. Алды бір жыл жүргендер, иә, бір жыл болды уже оларда. Бір жыл жүргендер қасқыр ма? Қасқыр олар. Қасқыр олар. Қасқырдың қасқыры олар деген. Жоқ, негізі тендерде бір 6 ай жетеді деп ойлаймын, 6 ай. Өзіңе 3 ай осы күнге дейін жеткізсе, 6 ай тағы да біраз нәрсеге апаратын шығар? 6 ай, иә, біраз нәрсе. Енді бұйырса алдыға енді жоспарлар қойып отырмыз осы тендер жасаның арқасында, осы Мың Батырмен бірге жасалатын жобалардың арқасында осы жоспарларымыз пайда болып жатыр алдағы уақытта. Мысалы, келесі айларда уже командамызбен қыдырамыз деген секілді ше, сондай бір жоспарлар бар кішігірім. Мидағы шектеулерді бұзып жатырық қой былай айтқан кезде. Кәсіпкерлер даму орталығы, Мың Батыр деген даму орталығы деп өзгерттік біз. Тек қана тендер емес, госреестр, Самұрық, Каспий, ұлттық компаниялардың да басқалары, жеке компаниялармен жұмыс жасау, Қытай, СНГ нарығы барлығын біріктіріп отырған орталық. Бұл жерде основной мемлекеттің беріп тұрған мүмкіндіктері тереңнен ашқымыз келіп отыр. Оның ішінде мына атамекенмен жұмыс жасай алу, лицензия алу, категория алу, басқа да бір құжаттар дайындау мүмкіндігі бір жерден табылатын. Осы Мың Батырда енді әр қазақ жүру керек деп өзім принцип қойып отырмын. Өйткені берері көп та, алғаннан қарағанда берері көп. 1% сізден алсақ, 99% оларға қайтарамыз. Бұл шағын бір мемлекет десе де болады. 1% өмірлік, бірақ пайызы өзімізге алса, қалған барлығын өзіне қайтарып беруге, орта жасап, команда жасап, үлкен-үлкен синергия беретіндей дамытатын адамдарды қасына дайындау. Болды. Бұл бас тарту ақымақтық ұсыныс қой. Иә, бас тарту ақымақтық ұсыныс. Ешкімді ешкім міндеттемейді. Әркім өз еркімен жүру керек, бірақ тікелей даму керек.
процесс бір мезетте ортада тұрмау керек те. Яғни стабильность дегеніміз тек қана өсуге ұмтылу керек. Болды. Әр қазағым жалғызымды біз практикада жасаудамыз. Енді айтар сөзің, кенесің, сені көріп отқандар, сені іздеуде енді. Дархан Мырза қалай енді блогерлік түсіргелі қаншама адам Инстаграмға жазды деп жүрсің? Иә, көп жазады, өте көп жазады. Күніне 2 адам, 3 адам как минимум. Не сұрайды сонда? Сұрақтар сол екіге бөлінеді жалпы маған жазатын аудитория екіге бөлінеді мен танымайтын адам біреулері тендер жасап жүргендер екіншісі тендерға келуге мост жаға алмай жүргендер деп айтсам болады иә бір жетпей тұрады да кішкене ше бір олардың сұрақтары қалай енді олардың сұрақтары былай сен реально жасап жатсың ба сомнение да барлығында ше көріп жүр ғой процесс иә көріп жүр бірақ сонда да сомневаться етеді да болатын дүние ма деп мен айтамын көріп жүрсіздер мен оларға ақталмаймын ешқандай қараңыз көріңіз өзіңіз нәтижесін көріп жүрсіз деп мысалы құласам да тұрсам да ұтсам да барлығын көрсетіп жүрмін кәсіптің ішкі сыртқы кухнясын бәрін жүрсің да көрсетіп жүрмін барлығын соның арқасында и екіншісі жаңағыдай тендер жасап жүргендер олардың сұрақтары қалай инвестор жақтан табуға болады немесе жаңағыдай доставка жағы сондай сұрақтарды сұрайды да қалай ұтуға болады көбінесе поштаға апарып жатқанда иә соларды да түсіремін ғой мен товар алып жатқан сосын оптовиктерді қалай табуға болады оптовиктерді тауып беріңізші деген секілді жоқ неге бізде оқымайтындардың көбісінің негізгі сұрақтары бір стабильный бізде там шиқылдаған әңгіме оны шешіп тастаған уже иә там сертификатты қайдан аламын деген нәрсе ғой енді бізде уже накладнойды қайтып жіберемін деп те сұрағандар болды басқа қалаға накладнойды қайтып жібереді жоқ бізде ол кәдімгідей бір ақ ауыз сөзбен шешіліп жатыр бізде деген бір звонокпен тек шешілетін дүние мынбатыр деген тағы да айтамын 60-70 адам 10 сұрақтың жауабын білгенде бір жерде 700 сұрақтың шешімін тауып отқан орталық енді айтарым кеңес берерім жастарға әсіресе бұрын енді осыны алда балқади шаханым шыққан балқади шаханым енді хиджабтағы қыз болғаннан кейін хиджабтағы жаңағы сынбауға қыздарға да жасауға болатынына өйткені сенуге мүмкіндік сыйлады да енді өзің жастарға не дер едің өйткені расымен де бізде қоғам сенбейді реальный нәрсе айтсаң қоғам сенбейді осыған кейде бір қынжыласың а бір лохотрон обещать етсе адамдар очередьпен тұрады там қаржы пирамидасы тағы бір нәрселер вот туған туысқандардың бәрін тартып туған туыстарын кіргізіп жіберуге дайын ғой тендер деген инвестиция ғой өзің ашқан складқа өзің тапқан автовиңе өзің кірген заводыңа саласың да басқа ешқайда салмайсың мемлекет сенің тұрақты клиентің болды осыны енді қалай рекомендация беруші едің жалпы өзім қатарлы жас балдарға рекомендация беретін болсам енді сен былай дегенде 18 бен 22 деп алайық иә вот 4 жылдың ішіндегі вот студенттер енді бітірейін деп жатқандар енді тем более өзің бітіргеннен кейін рекомендация кей адамдар енді не істерін білмей жүреді қазір міне биыл бітіреді келесі жылы бітіреді немесе былтыр бітірді не істерін білмей жүр жалпы айтар болсам жасап көру керек кез келген дүниені мысалға мен осыған дейін барлық нәрселерді жасап көрдім оқымаған курсым бүкіл нәрсені жасап көрдім да и осы жерде жасап көру керек деп айтқым келеді 18 бен 22 жас аралығындағы көп қателессеңіздер де көп андай көп ақша тапсаңыздар да любой нәрсені тек жасап көріңіздер да былай иә опыт керек опыт керек опыт қымбат алады жақсы төлейді иә мысалға ертең сіздер 45-50 жасқа барып кезінде жасауым керек еді деп өкініп отырғаннан 25 сол 20 жасыңызда жасап қателік жинап сол кезде былай емін еркін жайбарақат өмір сүргенге не жетсін мысалы соны айтқым келеді керемет енді тендер еркіндіктің кәсібі ма еркіндіктің кәсібі ешқандай шектеу жоқ шектеу біздің тек миымызда басасың өзіңде иә менде де шектеу болды тендер деген аға көкелерсіз болмайтын дүние дейтін сондай шектеу болды осы ортаға келіп иә жан жақты көріп мост жақтық и көзіміз ашылды жасадық істедік көрдік нәтижесі бұл еще әлі бір сенімнің бір аздаған пайызы келген жағдайда ғой аздаған пайызы ғана сенім келе мүмкіндік тағы да көрінеді жасай бере мүмкіндіктер ашыла береді мысалы ортаға келіп қосыласыздар ол да бір мүмкіндік мынбатырға қосылуға кеңес беруші мен міндетті түрде кеңес беремін андай айта алмаймын бұл ортаның құндылығын берерін кез келген адам осындай мыңбатыр орталығында болу керек деп ойлаймын біздің орталыққа келсеңіздер енді сіздердің миларыңыздағы бүкіл блоктарды бүкіл шектеулердің барлығын сындырып береміз тек қана ақша табу емес бұл енді мүмкіндіктерді көресіздер мүмкіндіктердің ортасы ғой иә рухани жағынан дамығың келсе де табыс табу жағынан дамығың келсе де материалдық еркін болғың келсе де туған туысқандармен қарым қатынас түзегің келсе әке шешең бүкіл бар да бұл жерде бүкіл осы ортадан табасың тепе теңдікті сақтап отырған орта деп ойлаймын енді әр қазағым осындай ортаны жасау керек бізде болмаса да қазір енді кәсіпкерлік клубтар көбейіп жатыр қазақ тілді әсіресе вот кез келгеніне баруға тырысыңыздар қазақ
қазақты ғана дамытады, қазақ қазақты ғана мандытады, қазақ қазаққа ғана үлес қоса алады, негізінен айланып келгенде солай. Біз бірақ көп жағдайда осы бір-бірімізге деген алшақтаумен, сенбеулікпен көп нәрседен қағылып жатырмыз. Өзге ұлт емін-еркін кіріп жатқан кәсіпке біз шынымен де кіре алмай жүрміз. Оны стереотипті жоятын осы орталықтар, осы сияқты дарған сияқты жастарымыз. Кез келген адам басындағы стереотипті алса, ол мүмкіндікті көреді. Қайыршылық қаннан емес, мидан беріледі деген өзімнің жеке сейтатам бар. Расымен де ойланбағаннан көп мүмкіндік көрінбейді. Адам ойланбаса мүмкіндікті ашпайды. Сол үшін ойланып, шешім шығарып, күнделікті әрекет етіп отырсыңыз. Дархан, өзіңе рахмет, от души, табысың еселене берсін. 2022 жыл жаңағы қойған цифрға тағы да бір есе қосып, соны шығарып отырсыз. Оның барлығы стереотип, ол міндетті түрде жойылады. Өйткені біз миллион бағындырғанға дейін сенімге келеміз. Миллион бағындырғаннан кейін мүмкіндікті көреміз. 10 миллион оборот қаншама мүмкіндіктерді ашады. Сол үшін оборотың кез келген уақытта еселенсін. Оборотқа жұмыс істе, дүние ол қалады. Бірінші оборот, одан кейін барып керек дүние. Арманың сатып алатын уақыт келеді, фундаментің дайын болса. Дұрыс айтасыз. Ондай осы сәттілік, сіздерге де сәттілік. 22 жылды мықты еткіңіз келсе, 22 жылды үлкен-үлкен табыстармен аяқтағыңыз келсе, біздің Мыңбатыр даму орталығына қосылыңыз. Бұл 17 қалада міндетті түрде ашылу керек. Ашылған орталық, сіз сол жерде жүру керексіз. Ол жерде өсетін, өнетін әңгіме ғана айтылады. Ондай болса сәттілік, аман болыңыз, ауырмаңыз.